несиелер, депозиттер, тәуекелдерді сақтандыру. Бүгінде қаржылық жетістік тек көп ақша табу ғана емес, сол тапқан ақшаны дұрыс басқаруды ұйымдастыру. Яғни сіздің ақшаңыз жұмыс дегенде сіз демаласыз. Бізге банк жүйесі не үшін қажет? Өзіңізге банк таңдаған кезде неге назар аудару керек? Валютаның жағдайы қалай болмақ? Қандай тиімді қаржылық инструменттер бар? Тағы да көптеген пайдалы ақпарат Профинанс веб бағдарламасында. Қазір алып соңынан төле. Бұл үрдіс қазақстандықтардың арасында кеңінен таралуда. Біздің бір отбасымыз 6 жыл ішінде өз атына 135 несие алған екен. Бұл еліміздегі ең үлкен көрсеткіш. Кредиттік бюроның мәліметтеріне сүйенетін болсақ, барлық несиелер уақытылы төленіп отырған. Бұл Профинанс веб қаржы туралы ең пайдалы вебинар. Жаңадан қосылған көрермендерімізге жалынды сәлем. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы несиелерге арналмақ. Соның ішінде пайызбен әлде пайызсыз қайсы тиімдірек? Осы туралы сөз қозғаймыз. Ал осы тақырыптың егжей-тегжейін бізге Ұлттық банктің өкілі Иман Әлкеси айтып береді. Иман, сәлеметсіз бе? Студиямызда көргенімізге өте қуаныштымыз. Сәлеметсіз бе, Мариям. Иман Әлкейси, Қазақстан Республикасы Ұлттық банкының қаржылық қызметтерді тұтынушылардың құқықтарын қорғау және сыртқы коммуникациялар басқарма бастығының орынбасары. Иман, біздің бүгінгі тақырыбымыз несиелердің барлық түрлеріне арналмақ. Соның ішінде тақырыпты нақтырақ түсіну үшін осы тұтынушылық несие аясын қарастырсақ. Я көрейік. Олай болса, біздің елімізде бір адам өз атына 135 несие алған екен. Жалпы адам қанша несие ала алады, осы жөнінде айтып берсеңіз. Шындығына келсек, несие саны емес, оны өте мүмкіндігі маңызды. Банктер ішкі несиелік саясатына байланысты. Қарыз алушының төлем қабілеттілігі және несие тарихын ескеріп, қарыз беру туралы шешім қабылдайды. Түсінікті. Иман, енді несиелердің қайсы тиімді, пайызбен бе, әлде пайызсыз? Яғни, бөліп төле ол түсінікті қанша ақша аласың, сонша қайтарасың. Енді несиелердің комиссиялары болатын білеміз, яғни комиссиялары болмаса ол арзанырақ деген сөз бе? Ең алдымен комиссиялық несиелер бойынша сияқы мөлшерлемесі комиссиясыз несиелермен салыстырғанда төмен екенін айта кету керек. Бұл несиелердің арасындағы ең басты айырмашылық комиссиясыз несиелер болған кезде банктың барлық қосымша қызметтері сияқы мөлшерлемесінің құрамына енгізіледі. Егер комиссиялар мен несиелер таңдалған болса, кез келген қосымша қызмет үшін қарыз алушы комиссияны төлеуге міндетті. Яғни мен алған несием комиссияларсыз берілсе де, мен банктың комиссияларын төлеймін, солай ма? Да, вы правы. Түсінікті, осы жөнде маған оның керегі қанша деп ойлаймын. Өйткені керек емес қызметтер үшін мен төлегім келмейді. Осы жөнде не айта аласыз? Да, вы правы. Вы можете не оплачивать. Я сіздікі дұрыс. Сіз төлей алмайсыз. Ал заң бойынша банктер әрбір қарыз алушыға комиссиялары бар несиелерді ұсына алады. Немесе комиссияларсыз несие таңдалған жағдайда барлық қосымша қызметтер сияқы мөлшерлемесінің құрамына енгізіледі. В ходе пользования кредитом вы ничего не оплачиваете, кроме вознаграждения. Яғни бұл жауап біздің көрермендеріміздің көңілінен шықты деген ойдамын. Олай болса, біз әрі қарай жалғастырамыз, бізбен бірге болыңыздар. Сарапшылар тұтынушылық несиенің әлеуметтік экономикалық үш негізгі әсерін бөліп айтады. Біріншіден, қарыз алушының төлем қабілетін үлкейтеді. Соның арқасында оның өмір сүру деңгейін және әлеуметтік жағдайын жоғарылатады. Екіншіден, несие беруші банк берген несиелер арқылы пайда табады. Тапқан пайдасын жаңа филиалдар ашуға, халықты жаңа жұмыс орындарымен қамтамасыз етеді. Үшіншіден, нарықта тауар айналымы жоғарылайды. Өйткені халықта ақша пайда болғанда, олар неғұрлым көп тауарлар мен қызметтерді сатып алады. Сол себептен тұтынушылық несиелердің дамуы экономикалық өркендеуге жағымды әсер етеді. Комиссиялар. Қандай қызметтер үшін ақша төлейміз? Несиеден үнемдеуге бола ма? Жақында білетін боламыз. Бұл Профинанс веб, біз әрі қарай жалғастырудамыз. Әрбір банк өз тұтынушыларына комиссиялар жайлы толық ақпарат беруі тиіс. Осы жөнінде жалпы тұтынушы үшін несиенің қайсысы тиімді, пайызбен бе, әлде пайызсыз ба? К примеру, заемщик получает небольшой кредит. Мысалы, қарыз алушы кішкентай сомаға аз мерзімге несие алды делік. Банктың қосымша қызметтерін қолданбайды. Ал комиссиялар мен несие алу, комиссиясыз несие алудағы сияқы мөлшерлемесіне қарағанда аздау. Поэтому
учитывая, что, допустим, ставка вознаграждения с комиссии, она ниже, чем... Сол себептен ол тиімдірек болады. Сол себептен қарыз алушы өтінішті қарау кезеңіндегі қызметтер үшін несиені беру сияқты комиссияларды төлейді де, несиенің шотын жүргізу үшін комиссияларды төлемейді. Ал егер сіз ұзақ мерзімді несие алатын болсаңыз, мысалы ипотека, уақыт өте келе қандай өзгерістер болатын білмейсіз. То в этом случае вы же не знаете, как, допустим, поменяться может ситуация в дальнейшем. Возможно, у вас, вот, допустим, зарплата, то есть срок выплаты зарплаты, вернее, даты, они поменяются. Мысалға, жалақыңыз қысқартылуы мүмкін, немесе өмірлік бір өзгерістер болуы мүмкін. Сіз банкке барып жағдайды айтып бергенде, қарызыңызды қайта қарауды сұрайсыз. Сол себептен қалай болатыны туралы басыңызды босқа қатырып жатпайсыз. Сіз банктен қосымша қызметтері бар несиені таңдайсыз. Чтобы не заморачиваться на оплату дополнительных услуг, не проверять, допустим, тарифы банка там и так далее, то в этом случае можно просто получить кредит, который предполагает, что все дополнительные услуги банка будут включены в ставку вознаграждения. Яғни мен несиенің төлем кестесін қайта қарастырып, анықтамаларды беріңізші деп банкке күнде хабарласуыма болады, солай ма? Да. Осы тақырыпқа байланысты біз шағын ғана бейнематериал дайындап қойғанбыз. Бұл жағдайды, яғни дәл қазір қарап, кейіннен талқылайтын боламыз. Экранға назар аударайық. Сюжетіміздің кейіпкері Асқар. Ірі сатып алуларды несиеге алады. Бірден үлкен соманы жұмсауға қалтасы көтермейді. Ал жыл бойы кішкене сомадан төлеуге шамасы келеді. Осыдан бірнеше жыл бұрын ол ұялы телефонын сатып алу үшін тұтынушылық несиені алған екен. Уақытылы барлығын төлеп болғаннан кейін ноутбукты да несиеге сатып алады. Бірақ бұл ретте комиссиялар жайлы ешкімде сұраған жоқ. Асқарға қол қоюға керек болатын көп қағаздардың орнына кішкентай келісім шартына қосымшаны толтырып, оған қол қоюға ұсынылды. Қандай ыңғайлы деп ойлады Асқар. Ноутбукке алған несиесі де төленіп қойған. Асқардың бұрыннан бері бір арманы бар еді. Ол суретке түсіру. Бірақ ол арманын орындау үшін кәсіби фотокамера және әртүрлі объективтер қажет. Бұл арзан емес. Сол себептен Асқар өзінің банкіне барып, несие алуға шешім қабылдады. Бірақ Асқар ендігі жерде пайдасыз қызметтер үшін комиссияларды төлегісі келмейді және одан бас тартуға болатындығын біліп алды. Мінекей Иман, осындай жағдай болып отыр. Яғни бұл шартқа бірнеше жыл бұрын қол қойылды. Енді шарт, яғни несиені толық өтеген кезде бітуі тиіс қой. Осындай кезде қарыз алушы не істеу керек? Из этой ситуации можно сделать вывод, что Асқар в свое время получил кредитный лимит по соглашению об открытии. Осы жағдайда Асқар сомасы жаңартылып отыратын несиелік лимитті пайдаланады. Яғни ол несиенің қарызын өтеп болғаннан кейін қайтадан несие шарттарын пайдалана алады деген сөз. Қарыз түгелімен өтелгеннен кейін сол сомадағы көлемде Асқар басқа тауар сатып ала алады. Несие шарттары өзгермей, сол қалпында қалады. Егер шартқа өзгерістер енгізетін болса, онда ол банкке барып, бастапқы шартты жауып, өзіне ыңғайлы етіп, басқа шартқа отыруы мүмкін. Выбирает себе те условия кредита, которые для него будут более приемлемы. Яғни бұл бізге тікелей қатысы бар ғой деймін. Вы совершенно правы. В данном случае рекомендуется... Дұрыс айтасыз, несие алмастан бұрын сіз міндетті түрде заңнамалармен танысуыңыз керек. Шартты мұқият оқып танысуыңыз қажет. Түсінбеген жағдайлар болса, онда ұлттық банктың әлеуметтік желілеріндегі парақшаларында немесе ұлттық банктың мобильді қосымшасы арқылы сұрағыңызды қойып, жауап алуыңызға болады. АқШ-та берілетін несиелердің 90% клиент несие брокері банк нұсқасы бойынша беріледі. Еуропада бұл көрсеткіш 50-80% құрайды. Көптеген дамыған елдерде бұндай нұсқа өте тиімді болып саналады. Өйткені несие брокері тұтынушыға ең тиімді несиені рәсімдеуге аталмыш несиенің міндеттемелері және тәуекелдері туралы кәсіби деңгейде кеңес береді. Израильдің кейбір банктері инфляция деңгейіне негізделген несиені алуға кеңес береді. Пайыздық мөлшерлеме нарықтық бағадан төмен болады. Ал толықтай төлем сомасы инфляциялық көрсеткіштердің өзгеруіне байланысты болады. 40-тан 11-ге банк комиссияларындағы өзгерістер. Шарттағы барлық сандарға мұқият назар аударамыз. Несиеміздің нағыз бағасын анықтаймыз. Осы жайлы жақында білетін боламыз.
Бұл профинанс қаржы туралы ең пайдалы вебинар. Біз бүгін несие тақырыбын талқылаудамыз. Біз үшін қандай несиелер тиімді? Пайызбен бе, әлде пайызсыз ба? Иман, осы тақырыпқа байланысты бізге көптеген сұрақтар келіп түсуде. Соның бірі айналайын қолданушымыз мынандай сұрақ қойып жатыр. Несие үшін банк қандай комиссияларды алуға құқылы дейді. До недавнего времени в рамках одного договора банки вправе были взимать даже не то, что... Осыған дейін банктер бір шарттың төңірегінде өз қарауларынша комиссиялардың бірнеше түрлерін алуға құқылы еді. 2016 жылдың 1 шілдесінен бастап, ұлттық банк комиссиялардың тізімін бекіткен еді. Оларды екі топқа бөлуге болады. Яғни, несиені алғанға дейінгі комиссиялары және несиені алғаннан кейінгі қызмет көрсету үшін. Несиені алғанға дейінгі комиссияларға несие шартын рәсімдеу үшін құжаттарды қарастыру, несиені рәсімдеу комиссиясы, шотты ашқаны және жүргізгені үшін комиссия. Ал несиені алғаннан кейін ол комиссиялар шартқа өзгерістер енгізумен тікелей байланысты болады. Комиссия, например, за открытие и ведение текущего счета связана с выдачей и обслуживанием займа. Мысалға, сияқы мөлшерлемесін өзгерту, комиссия мөлшерлемесін өзгерту, өтеу кестесіне өзгерістер енгізу. Егер кепілдендірілген шарттар болса, кепілді өзгерту, қосалқы қарыз алушыны өзгерту сияқты комиссиялары жатады. Если это залоговые кредиты, да, допустим, то заменить предмет залога, либо сменить созаемщика, то есть вот такие вот комиссии сейчас предусмотрены. Яғни несие алған кезде міндетті түрде оның шартына мұқият назар аудару керек. Солай ғой. Өзіңіздің құқықтарыңыз бен міндеттеріңізді оқып, білулеріңіз қажет. Я бізде тағы да бірнеше онлайн тыңдармандарымыздан сұрақ келіп түсті. Яғни бір жақты комиссияларды қосып немесе алып тастай алады ма дейді банк. На самом деле банк не вправе. Шындығына келетін болсақ, банк бір жақты шартты өзгерте алмайды. Яғни банк өз шешімімен сияқы мөлшерлемесін көбейте алмайды, комиссияларды өзгерте алмайды, осы комиссиялар бойынша есептеулерді өзгерте алмайды. Бірақ заң бойынша қарыз алушының жағдайын жақсарту үшін банк сияқы мөлшерлемесін төмендете алады, комиссияларды алып тастай алады. 14 күннің ішінде осындай өзгерістер жайлы қарыз алушыға ақпаратты жеткізуге міндетті. Заемщик, в свою очередь, он вправе в течение 14 дней, если для него это неприемлемо, отказаться от таких условий. Көп рахмет. Толыққанды жауап алған сияқтымыз, бірақ бүгінгі тақырыпты кеңірек түсіну үшін тарих беттеріне көз жүгіртуді ұсынамын, құрметті көрермендер. Экономикалық прогресс несиенің дамуына үлкен септігін тигізді. 14-ші ғасырда қарыз алу мен өсімқорлықтың орнына вексельдер мен операциялар жүзеге асырылды. Егер адамға ақша керек болса, ол қарыз берушіге баратын. Ол несиелі шектеулер қойып, қарызды өтеу уақыты белгіленген вексель беретін. Қарыз алушы вексель бойынша алған сомасынан көбірек ақша төлейтін. Бұл қазіргі банктерде төленіп отыратын пайыздар болатын. Жаңа өрлеу заманында несиелер құқықтық тұрғыда расталған. 16-шы ғасырда Еуропада ең бірінші коммерциялық банктер пайда болған. Оны мемлекеттік ұйымдар барынша реттеп отыратын. Ал ол өз кезегінде несиелік өнімдердің қол жетімділігіне әсер етті. Англияда 16-шы ғасырда жылдық ең жоғарғы мөлшерлеме 10% құраса, кейіннен ол көрсеткіш 1624 жылы 8%-ға дейін төмендетілді. Ал 1652 жылы тіпті 6% құрады. Осындай жағдай Нидерланды мен Францияда болды. Несие туралы ең алғашқы жарнама 1730 жылы шықты. Оны британдық Кристофер Торнтон ойлап тапты. Ол жарнамада жиһазды несиеге алып, оның бағасын апта сайын бөліп төлеуге болатыны туралы айтылған. Несиенің дамуы өнеркәсіптік төңкеріс кезінде басталды. Дәл сол кезде өсімқорлардың орнына аумақтық филиалдары бар коммерциялық банктер келді. Ал тұтынушылық несиелендіру жаппай өндірістің салдарының нәтижесі. Оның шарықтау кезеңі 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейін орын алды. Сонымен біз бүгін профинанс вебинарында несиелердің комиссиялары жайлы толық ақпараттар жайлы білдік. Несие аламын деп банкке барған кезде банк қызметкерлері міндетті түрде комиссиялар жайлы толық ақпарат беруі тиіс. Несие шартында комиссиялар жайлы толық ақпарат жазылуы тиіс. Шартқа қол қойған кезде оны міндетті түрде мұқият оқығандарыңыз жөн. Сұрақтарыңыз немесе түсінбеген жағдайларыңыз болса, онда қысылмай банк қызметкерлерінен жауап алыңыз. Және ең бастысы, алғалы тұрған несие соншалықты қажет пе? Соны жақсылап ойланып алыңыз. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Профинанс веб жобасы сіздің жеке қаржыларыңыз, тиімді қаржы құралдары және әмияныңыз үшін қауіпті тәуекелдер туралы сұрақтарыңызға жауап береді. Профинанс кеңістігінде келесі жүздескенше. Қаржылық сауаттылық табысқа жетудің жалғыз жолы.